Елімізде соңғы жылдары өрт, жер сілкінісімен су тасқыны жүрді. Бұл жаһандық климаттың өзгеруінен дейді мамандар. Осы мақсатта Текеліде жетісудағы тұрақты даму мақсаттары, 7 және 13-ке қол жеткізу жолдары тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Шараға Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаттары Сұлтан Дүйсенбінов пен Ғали Асқар Сарыбаев қатысты. Сондай-ақ Жасыл академия ғылыми білім беру орталығы мен Орталық Азия университетінің өкілдері келді. Жиында жетісуда көміртегі бейтараптығына қол жеткізу жолдары талқыланды. Яғни экологияның жай-күйі және қоршаған ортаны қорғау жөніндегі алдағы жоспарлар айтылды. Сондай-ақ таза энергия мен климаттың өзгеру жайында сөз қозғады. Бұл не береді? Болашақта бізде жеңісті ұлт болу үшін біздің ұлттық қауіпсіздігіміз бұл ең бірінші мәселе. Екінші экологиялық қауіпсіздік, үшінші азық-түлік қауіпсіздігі, төртінші экономикалық қауіпсіздік, ең соңында ақпараттық қауіпсіздік. Осының бәріміз қамтамасыз ететін болсақ, бізге дені сау ұлт пайда болады. Осы үшін жұмыс жасап жатырмыз. Қазір шетелдіктерді алатын болсақ, олардың өмір сүру ұзақтығын алатын болсақ, біздің ұзақтығымызды алатын болсақ, әрине көптеген жаңағы айырмашылықтар бар. Соған байланысты біз осы бағыттағы жұмыстарды жүргізуіміз керек. Біз неше түрлі зерттеулер жасап жатырмыз. Енді Қазақстанда бізде әлі қазір көп жобалар жоқ, бірақ та көміртегінің зиянын және климат өзгеруіне сәйкес зерттеу жұмыстарды жасайын деп жатырмыз. Соның ішінде Орталық Азия бойынша үлкен экологиялық хаб құрайын деп жатырмыз. Оның негізгі мақсаты сол мамандарды даярлау. Соның ішінде мысалы біз Қырғызстан мен Тәжікстанда сондай қала және аудандарды басқаратын мемлекеттік қызметкерлерді оқытып жатырмыз.